Қазақстанда азық түлік бағасы тоқтаусыз өсіп жатыр. Әсіресе көкөністер мен жеміс жидектер едәуір қымбаттапты. Сонымен бірге жеке тауарлар мен дәрдәрмектер бағасы да айтарлықтай шарықтаған. Шенеуніктер бұны сұраныстың артуы доллардың өсуімен байланыстырады. Ал экономистер бұл қымбатшылықпен қатар тапшылыққа тап болатынымызды жасырмайды. Коронавирустың кесірінен дағдарысқа ұшыраған сауда саттықты үкімет қалай ретке келтіруі тиіс? Гүлбағда Қайратқызы толығырақ айтып берсін. Соңғы екі айда елімізде азық-түлік бағасының күрт өсіп, 2017 жылдан бергі ең жоғарғы көрсеткішке жеткен. Мәселен, жеміс-жидектер мен көкөністер 5,6, қант 6,2 және түрлі жармалар 3,4%-ға қымбаттаған. Карантинде үйде отырған жұрттың ішіп-жеуі көбейген, сәйкесінше сұранысы артыпты. Сауда әріптестері елдерінде карантин шараларының енгізілуі нәтижесінде шектелген импортқа байланысты ұсыныстың жеткіліксіз болуы жағдайында азық-түлік тауарлары бағасының бір айдағы өсуі 1,9%-ды құрады. Жылдық өсу 10,4%-ға дейін жылдамдады. Бұл 2017 жылдан бастап ең жоғарғы көрсеткіш. Ал сұраныстың артуынан Қазақстандағы жылдық инфляция қарқыны сәуірде 6,8% деңгейіне жетті. Қазақстан импортқа тәуелді. Азық-түліктен бөлек өндіріске керек шикізат, киім-кешекте халық тұтынатын басқа тауарларда дәрі-дәрмектердің кейбірі шетелден келеді. Әсіресе Қытайдан әкелеріміз көп. Доллар бағасы өсті, шекаралар жабық, сондықтан тауар бағалары да шарықтап жатыр. Қаңтардан бастап сауда саласы айтарлықтай құлдыраған. Республикалық ішкі сауда құрылымында тек Алматы қаласының үлесі 40%-ды құрайды. Карантиндік режим Қазақ-Қытай шекарасының жабылуы, оның ішінде Қорғастағы сауда қатынасының тоқтауынан қаңтар-сәуір аралығындағы көрсеткіш күрт төмендеді. Одан бөлек теңгенің құнсыздануы импорттық тауарлардың сұранысын төмендетті. Елордалық тұрғын Аңғар Бессенбеннің кішкентай ғана телефонға қажетті құрал-жабдық сататын сауда орны бар. Кеше ғана жұмысын бастаған оның саудасы қызу. Әзірге тауарларының бағасын қымбаттатпапты, бірақ алдағы уақытта 10-20%-ға өсіруі мүмкін. Қытай егер тауарды қосатын болса, тауардың бағасын өсіретін болса, біз де соған сәйкес өсіреміз. Егер 10-20% өсірді ме, біз де сол сияқты 10-20% қосамыз сол тауарларға. Карантиннен кейін бір баға өсіп кеткен жоқ ондай. Ал экономистер пікірінше елдің жағдайы мүшкіл. Бағаның қымбаттауы былай тұрсын, нағыз тапшылық күтіп тұр екен. Ел билігі көтерме сауда орындарды салуға ақша бөлмей, қолда бар алтынның қадірін білу керек деген пікірде. Мемлекеттік бюджеттен ақша бөліп, дотация жасаса, мүмкін бағаны ұстауға болады. Ал ондай қаражат бюджетте жоқ. Біздің мемлекет бұндай жағдайға дайын емес екендігін көрсетті. Экономикамыз әлсіз екенін көрсетті. Көтерме арнай орын салу туралы 550 миллион доллар бөлейін деп атыр қаражат. Мен түсінбеймін де, не қылады ол қайтадан салуды оны? Бар ғимараттар бар ғой әр өңірде. Соларды арнап, соларды жасасын. Экономика салаларын қалпына келтіру үшін министрлер кабинеті қызмет көрсету саласын жандандырмақ. Оның ішінде салықты ынталандыру, жеңілдетілген несие, отандық тауарды өткізуге кепілдік беру механизм арқылы ішкі өндірісті қолдау жұмыстары бар. Жұмыспен қамтып, халықтың табысын арттыру бойынша да жоспар әзір екен. Ал сауда саласын дағдарыстан шығаруға үкімет сауда үйлерін қайта ашу жеткіліксіз екен мойындайды. Сондықтан қиындықтан шығудың басқа да жолдарын қарастырып жатыр. Соның бірі экономистер қарсы болған көтерме тарату орталықтарын салуды жылдамдату. Ал азық-түліктің бағасын тұрақтандыру атқарушы биліктің күн тәртібінде ең бірінші мәселе болып қала бермек. Гүлбақта Қайратқызы, Асылхан Сәменбетов, КТК.